Elimizde alğaş ret jürek kolqa duğasının ornına muzdatılğan jasandı protez koyıldı. Medicina tilmen mını gibritti almastıru dep atay. Öte kürdeli operasyonu otandık dərgerler, yağni Pavlodardağı aymaq aralıq kardioortalıq mamandarı jasat. Aymaqtağı menşikti tilşimiz Bolat Amanbayev, hirurgiyalıq jansaqtau bölümde jatkan sırqatpen tilesip qaytdı. Қайрат Қайранбеков темір жолдағы жұмысын енді қайта жалғастырады. Бұл операцияны сәтті өткендігінің жемісі. Ал кеше ғана ол аса ауыр халде Семейден Павлодарға тікұшақпен жеткізілді. 39 жастағы азаматтың 6 баласы бар. Балаларымды өрім Алла берсе. Ешкіммен хабарласқан жоқ. Бәрі өтіп, сәтімен өтіп, бітсін деп отырмын соны көріп. Осы клиникадағы барлық кісілерге көп-көп рахметімді айтамын. Қайрат Қайранбеков қолқа доғасының орнына мұздатылған жасанды протез салдырған еліміздегі алғашқы адам. Мұндай операциялар бұған дейін шетелдерде ғана жасалатын. Күрделілігі сол, жүректегі үлкен қан тамыры жарылып, шынайы қуыстан бөлек тағы бір жасанды қуыс пайда болады. Тап сол жерде қан ойып, ми мен басқа да ішкі мүшелерге баратын тамырларды бітеп тастайды. Осы қолқа жыртылған уақытта, яғни біздің өмірге маңызды органдарымыз оттегі қан қанмен қамтамасыз ете алмайды. Статистикаға келетін болсақ, 48% ауруханаға жете алмайды. Ауруханаға жеткен науқастардың ішінде 28% ол ота жасағанға дейін қайтыс болып кетеді. Дәл осындай диагнозбен елімізде жылына 100 адамға дейін ауруханаға жатқызылады. Оларды аман алып қалу үшін ота екі қайтара жасалатын. Кардиохирург Әділжан Әлбазаровтың бір этаппен екі түрлі операция жасауы отандық медицина тарихына тың жаңалық болып енді. Это достижение медицины последних 5-7 лет. Бұл еліміздің медицинасындағы соңғы 5-7 жыл аралығындағы үлкен жетістік. Ең бастысы Қазақстан азаматтары аурудан құлан таза айығып шығуға қол жеткізіп отыр. Біздің алғашқы операциямыздан кейін сырқат азамат бұрынғы жұмысы ауыр болса да қайта жалғастырады. Бұл менің ғана емес Павлодардағы кардиоорталық ұжымының нәтижесі. Мұндай отаның құны 9 миллион теңге, бірақ ел азаматтары үшін оның шығыны мемлекет тарапынан өтеледі. Болат Аманбаев, Ерлан Омашев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодардан.